азық түлік демекші үкімет басшысы асқар мамин біріккен араб әмірліктерінің азық түлік қауіпсіздігі министрі мәриям әл мухиримен кездесті тараптар сауда экономикалық қаржы инвестициялық көлік логистикалық агроөнеркәсіп энергетика және басқа да салаларда бірлесе жұмыс істеудің жай күйі мен болашағын талқылады премьер министр екі ел арасындағы стратегиялық ынтымақтың жоғары деңгейін атап өтті әсіресе агро өнеркәсіп саласында тізе қосуға екпін қойды келіссөз соңында қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы мен дп wорд компаниясы арасында қазақстанның жүк тасымалын арт және көлік логистикалық инфрақұрылымын дамытудағы ынтымақты көздейтін хаттамаға қол қойылды